Қазақстан премьер-лигасындағы чемпиондық қаталастың бәсі қызған шақта футбол төрешілерінің көңілкүйі болмай жүр. Қазақстан футбол федерациясының бас төрешісі Қайрат пен Астана арасында өткен матчтан кейін арбитрларға физикалық қысым көрсетілді деп шағым айтқан. Жасыл алаңдағы әділдікке жауапты жандарды ренжеткен кім болды екен? Ел классика саталған Қайрат пен Астана арасында өткен орталық ойынның қызуы әлі басылар емес. Жарылған қабақ, қанаған мұрын, бүктіскен футболшылар. Бұл картина көпке дейін ұмытыла қоймас. Қақтығысқа толы ойын арбитрларды да айналып өтпеген секілді. Еліміздің бас төрешісі Маттео Трефолони Қазақстан футбол федерациясына қарасты тәртіп комитетіне шағым түсірген. Ол хаттамасында орталық стадионда өткен ойын барысында алаң төрешілеріне қатысты физикалық қысым болғанын жеткізіпті. Қысымның қай тараптан және нақты кімнен жасалғаны әзірге ашық айтылмады. Дегенмен қайраттық жанкүйерлер бірінші таймдағы Нөсербаевтың соққан жеңіс голына себепкер болған стандартты жағдайды әділетсіздікке балайды. Елордалық ойыншыларға алаңда ашық демеу көрсетті деген оңтүстік астаналық жанкүйерлер арбитрді ысқырықтың астына алған болатын. WBO тұжырымы бойынша орта салмақта әлем чемпионы Энди Ли қазақстандық Геннадий Головкинмен біріккен жекпе-жек өткізудің мүмкіндіктерін қарастырып жатыр. Головкиннің белбеулері әдемі, оларды тартып алғым келеді. Мен ол үшін жолбарыспын, ол да мен үшін жолбарыс деп мәлімдеген ирландиялық боксшы шешуші айқасқа дәмесі барын жасырмады. Қос былғары қолғап шебері осыдан 14 жыл бұрын жұдырықтасқан. Отандасымыз жеңіске жеткен кездесуде ирландиялық небәрі 18 жаста болған екен. Талай мықтыны шаңғап тұрған Энди Лидің еншісінде 37 кездесу, 34 жеңіс, оның 24-ті нокаут, 2 жеңіліс, әрі 1 тең нәтиже бар. Ғаламторда спортта жүріп қаржылай табысы молайтқан атақты қазақстандықтардың топтамасы жарияланды. Әркімнің тиын тебеден санауды сүйетін Forbes рейтингісінен бір айырмашылығы спортшылардың нақты сыйақылары көрсетілмеген. Дәлдігі дөп түспесе де 5-ші орынды мәнерлеп сырғанаушы Денис Тен еншілеген. Оның қоржынында 300 мың долларға жуық қаржы бар көрінеді. 4-ші орынды ауыр атлетикадан 2 дүркін олимпиада чемпионы Илья Ильин. Табысты спортшылар қатарындағы сері соңғы 7 жылда 1 миллион доллардан астам табысқа кенелген деген болжам бар. 3-ші орын теннисші Зарина Диасқа бұйырыпты. Ол ағымдағы жылдың маусымында Ролан Гаррес турнирінде алғашқы миллион долларын жеңіп алды. Қазақстандық теннисшілер арасында ең қалталысы Ярослава Шведова. Екінші сатыда ол 4 миллион доллардан астам қаржымен әлемнің ең табысты спортшылар жүздігінде 79-шы орында тұрақтаған. Үздіктер көшінің басында Геннадий Головкин. Шаршы алаңда төккен тері боксшымызға 4,5 миллион доллар әкелген. Соңғы Давид Лемеймен өткен жекпе-жегінде ол 2,5 миллион доллардан астам пайда тапқан. Сондай-ақ Гена Apple жарнамасына түсіп, 2014 жылы Triple G сауда маркасын тіркеп, Қарағанды облысында туристік жобаны қолға алып, танымалдығымен қатар қаржысын еселеуге бел шешіп кірісіп отыр. Серік Ноянбайұлы, Ревью жаңалықтары.